Достар, сіздермен бірге Қазақ Бро, Қазақ Бро, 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 Бро демей ақ қояйын енді. Мен қазір Free Fire, TikTok көремін. Мына бір мастер ойнайды екен. Көрейік. Айыр. Ебой. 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 Тағы бір мастер кеткен ғой. Досым шығарайын сәл. Үйіне болып кетті. Мына үшеу, төртеуі де Джозеф та. Просто Джозеф. Не істеп тұр енді? Ебой, бірде екен. Ебой. Киім киініп кеткен ғой. Енді мынау біреу 24 қойды. Жерге кіріп кетті. Отыр мынау, ей. Қазір не істеді? Ұрды, шапты. Шапты. Неше минут? Үште алты минут. Айбай. Қаш. Қаш, қаш. Сынды. Атсай, атсай. Ой. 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 TikTok'та негізі ондай емес. Қазір басқа TikTok түсіремін. Қалай аяқ түсті? Не бір адам өлтіріп билеп тұр ғой. Е? Е, бой. Мынаны білемін, мен ойнағанмын. Таусылмайды. Мың, он мың бір жан болатын болса да. Қазір қасында монстр. Е, бой, қасына бір адам келді. Ары өте бір адам жүр ғой. Ат, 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 ат. Просто тимеді. Гранатомет. Ю! Тиді. Алдында біреу тұр, гүл беріп тұр. Енді мастер ойнап отыр. Түсті. Біреу өлді, біреу жатты. Зор, иә? Ой. Тимей қалған ғой. Енді неғып тұр ғой енді? Е, мынау біреу. Ебой. Айбой. Өлген жоқ қой анау. Мен жүр. Жақта да жүр. Енді барлық жерде жүр да. Енді емдемей ғой. Біткен сияқты. Сау болыңыздар. Подписаться ғой.